Ассалаумағалейкум Қазкино арнасының көрермендері. Бүгінгі кино шоуда біз сіздерге өз қожайыны үшін барлығына дайын болған үй қызметшісі туралы айтып беретін боламыз. Каналға тіркеліп лайк басып отырыңыздар. Бұл оқиға 2024 жылдың 15 тамыз күні кешке күйеуі мен әйелі көлікте келе жатқанда, әйелі Мэггидің кенеттен кеудесінде қатты ауырсыну сезімі пайда болады. Ник әйелін ауруханаға жатқызып, балаларына өзі қарап жүреді. Кейіннен олар Кобальт компаниясының көрме залына келеді. Айла сол жерде көрмеге қойылған iRobot қызметшілеріне таңғалады. Содан кейін компания өкілі Никке жақындап, оларға сатып ал деп айтады. Олардың үйлеріндегі 3 функцияны орындауға қабілетті екенін түсіндіреді: тамақ әзірлеу, тазалау және бала күтімі. Ол жаңа модельдерді иесінің қажеттіліктеріне бейімделу және үнемі жетілдіру арқылы автоматты түрде бейімделе алатынын қосады. Ник компания қызметкерімен сөйлесумен әлек болған сонша, ол Айланың көрме залында жоғалып кеткенін байқамайды. Қыз әртүрлі роботтардың шаруасымен айналысып жатқанын көріп, олардың біреуінің пиязды кесіп жатқанын байқап, лазанья жасай аласың ба деп сұрайды. Қызын роботтар көрмесінде жоғалтып іздеп жүргенде, компанияның ең жаңа үлгілерінің бірі, соңғы үлгідегі технология Айланы әкесіне алып барады. Компания өкілдері модельдердің адамдардың эмоцияларына еліктей алатынын және әсіресе балалармен жақсы қарым-қатынаста болатынын айтады. Содан кейін Айла әкесіне қарап, осы модельдер роботына қызметші ретінде таңдауын сұрайды. Келесі күні уайымнан шаршаған әкесі бір уақытта жұмыс іздеп кішкентай Максты тамақтандыруға тырысады. Кенет ол есік қоңырауын естіп, есік алдында чемоданы мен сексуальный әдемі андроид қыз келіп тұрғанын көреді. Ник үйдің шашылып жатқанын кешірім сұрайды, бірақ ол оның міндеті екенін түсіндіреді. Олар баспалдақпен көтеріліп бара жатқанда, робот олардың кестесін, оның ішінде мектептің басталу уақытын, мектептен қашан келетінін және қосымша сабақтардың уақытын білу керек екенін айтады. Андроид екінші қабаттағы баспалдақтың сәл босап қалғанын байқап, оларды қуана жөндейтінін айтады. Кейінірек Айла әкесінің роботты қалай атайтынын сұрайды. Ол оған атын өзі таңдауды ұсынады. Айла өзінің кітабы Алиса ғажайыптар елінде кітабына қарап, роботты Алиса деп атағысы келетінін айтады. Отбасы кеткеннен кейін робот Алиса тоңазытқыштан азық-түлік тізімін жүктеп алады. Содан кейін олардың бөлмелерін тазалайды. Ол Айланың үстелінің үстіндегі Ник пен Мэггидің суреттері фотоальбомды көреді. Түстен кейін отбасы адамдары үйлеріне келгенде, Алисаның үйді тап-таза тамаша қылып тазалап қойғанын көреді. Кешкі асқа Алиса лазанья дайындайды, бірақ Айла оның анасы дайындағандай дәмді емес екенін айтады. Ал Алиса келесі жолы басқа рецептпен дайындауға уәде береді. Бірнеше сағаттан кейін Айла ас үйге кіріп, банкадағы печеньелерді алу үшін орындыққа шығады. Ник кабинетінен қызының айқайы мен сынған әйнектің сықырлағанын естіп, ас үйге жүгіріп келеді. Ол Айланы ұстап тұрған роботты көреді, ал қызы оның жағдайы жақсы екенін айтады. Өйткені Алиса оны құлап бара жатқан жерінен құтқарып ұстап алады. Ник андроидтың голый жамбасына жабысып қалған әйнектің сынығын көріп, оның жағдайын сұрайды. Алиса сабырлы түрде бәрі жақсы деп жауап береді. Кейінірек Ник бөлмеге кіріп келгенде, жартылай жалаңаш отқан Алисаның жарасын таңып жатқанын көреді. Ник Алисаға өзінің әйелінің киімін береді. Ол оны жөндеу шеберханасына апару керек пе деп сұрайды, бірақ ол оған арнайы таңғыштың бірнеше секунд ішінде жараны толығымен емделгенін көрсетеді. Келесі күні Мэггиге жүрек трансплантациясын күтіп жатқан ауруханаға барады. Әйелді таңқалдырғаны олардың жаңа қызметшісі әдемі андроид болып шыққаны. Алиса су алуға шығып бара жатқанда, Мэгги олар ескі кір жуғыш машинасына ұқсас 4 бұрышты робот жалдаймыз деп ойлағанын айтады. Ал Ник бұл олардың қызының шешімі екенін түсіндіреді. Жұмыста Ник құрылыс бригадасының бригадирі және оның әріптесі Логанның робот компаниясының басшыларына экскурсия жасап жатқанын көреді. Кейінірек ол Логанмен лифтте кездесіп, келесі аптада барлық жұмысшыларды роботтармен алмастыруды жоспарлап отқанын біледі. Логан бригадир болып қала беретініне сендірсе де, Ник әріптестермен бірге кететінін айтады. Содан кейін бастық Мэггидің жағдайын ескере отырып, жұмыстан айырылу қаншалықты қауіпті екенін айтады. Кешке ер адам гаражда көлігін жөндеп жатқанда, Алиса пайда болып, кешкі ас кезінде неге тамақ ішпегенін сұрайды. Ол бастығының бүкіл бригаданы роботтармен алмастырып және 10 жыл бірге жұмыс жасаған жұмыстарына жаны ашитынын айтады. Қызметшісі оған бәрі жақсы болады деп сендіреді, себебі қызметші қожайынның айтқан бұйрығын орындайтынын біледі. Уайымдаған Айла анасы үшін алаңдап, Алисадан өлім туралы сұрайды. Сонда робот мұндай жаман тақырыпта талқыламаған дұрыс дейді. Айла тістерін тазалап жатқанда, Алисадан сен тістеріңді қалай тазалайсың деп сұрайды. Андроид оған аузындағы барлық бактерияларды өлтіретін ультра күлгін шамды көрсетеді. Ник Касабланка фильмін көріп, оны ең керемет фильм деп атайды. Алиса бұл фильм туралы білетін бәрін айтқан кезде, ер адам фильм туралы көру және білу бір нәрсе емес екенін айтады. Сондықтан ол роботқа фильм туралы білетін бәрін жадынан өшіріп тастауға бұйырады. Ол үшін роботтың басының артқы жағында орналасқан қуат түймесін 7 секунд басып тұру керек. Ник оны басады. Касабланка фильм туралы барлық ақпарат Алисаның жадынан өшірілгеннен кейін ол фильмді мұқият қарап шығады. Кенет Мэггиден телефон шырылдап, ақыры донорлық жүректің тапқандарын қуанышпен хабарлайды. Келесі күні бүкіл
бүкіл отбасы операция алдында соңғы рет жиналады. Мэгги отбасын шыға тұруын сұрайды, өйткені ол роботпен оңаша сөйлескісі келді. Олар оңаша қалғанда, операциядан тірі қалмасам, роботтың күйеуінің маскүнем болып қалмауын қадағалауын өтінеді. Ол Никтің ішімдіктерді гаражда жасырып жүргенін айтты. Ал андроид өзінің пайдаланушысына қарсы шыға алмайтынын айтқан кезде, әйел кейде біреуге қамқорлық жасау үшін одан қаламайтын нәрсені істеуді талап ететінін айтады. Өкінішке орай, дәрігер Никке қатты дауыл салдарынан органды уақытта жеткізе алмайтынын айтады. Яғни операция кейінге қалдыруға тура келгенін айтты. Кейінірек күйеуі науқасты тыныштандырады, бірақ ол жалғыз қалғысы келетінін айтады. Гаражда Ник ішімдік ішіп көлігін жөндеп жатқанда, кенеттен Алиса келіп, бірдеңе керек пе деп сұрайды. Ник Мэггидің өлімі туралы алаңдайтынын айтып, ашу үстінде бөтелкені лақтыруға тырысады, бірақ Алиса зиян тигізбес үшін оның қолын ұстап қалады. Ник Алисаның кеудесіне қолы тигенде, оның тамыр соғысын сезіп қалады. Содан кейін андроид жүрек соғысының дыбысы нәрестені тыныштандыратынын және оны алып кеудесіне қоятынын түсіндіреді. Оның жүрегінің механиканың соғуын сезген ол бұл органды басқа біреуге мәжбүр болған және оны Мэггидің кеудесінен жұлып алғандай болғанын айтты. Ол Никтің денесінің оның жанасуына жауап бергенін көргенде, Алиса Никтің шалбарының түймелерін шешіп, оның алдында тізерлеп отырып ауызға алмақшы болды. Бұл сөзімдер Никке ұнап тұрса да, ол гараждан шығып кетеді. Ойларын ретке келтіру үшін Ник жүгіруге шығады, бірақ ол Алисамен аймаласып жатқан елестетеді. Келесі күні Ник Мэггиге барады. Ол оған балалармен өзін қалай ұстау керектігі туралы кеңес береді. Бірақ Ник Мэггидің неге өмірден үмітін үзе бастағанын түсінбей, сол түні ол Айланы төсекке жатқызып, Мэггидің суреттері бар альбомнан жоғалып кеткенін байқайды. Алиса Макстың бесігінің жанында тұрғанын көреді. Ник қызметшісінен суреттер қайда деп сұрайды. Алиса ол суретті Айла қарағанда көңіл күй түсіп кететінін түсіндіреді, бірақ Ник суреттерді қайтаруды бұйырады. Барда Ник достарымен жұмыс туралы әңгіме қозғап, шағымдарын айтады. Өйткені барлығы адамдармен емес, андроидты жалдағанды жөн көреді. Кейіннен Монти жұмыстан босатылған кезде ұмытып кеткен құралдарын алу үшін топты құрылыс алаңына апарады. Алайда Никті таңғалдырғаны, оның досы телефонына терген коды контейнерді ашып, андроидты балғамен сындырды. Ник Монтиға андроидтардың видео бақылау жүйесі бар деп айқайлайды, ал Монти оларға жай ғана дәлелдерден арылу керектігін айтады. Ник үйге келіп, душ қабылдап жуынатын бөлмеден шыққан кезде Алисаның оған орамал беріп жатқанын көріп таңғалады. Алисаның үстінен әйелі Мэггидің халатын кигенін байқайды, және ол халаттағы иіс кішкентай баласы Максты тыныштандыратынын түсіндіреді, және ол әйелдің киім бергеннен кейін оны киюге рұқсаты бар деп ойлайды. Ник Алисаға халатты шешуді бұйырады. Ол сол кезде шешіп тастайды да Никтің алдында жалаңаш тұрады. Ник бөлмеден шыға бергенде, Алиса оның қолынан ұстап, оны дәретханаға итеріп жібереді. Ник әйелінің көзіне шөп сала алмайтынын айтады. Сол кезде Алиса халаттың лентасымен Никтің көзін байлайды. Содан кейін ол дауысы Мэггидің дауысын ауыстырады. Осылайша Ник өзінің әйелімен аймаласып жатқан елестетеді. Келесі күні ер адам қызметшісіне кеше түнде болған оқиғаның қате болғанын айтады. Өйткені ол үйленген адам және жыныстық қатынасқа түсу үшін бір-бірін жақсы көру керек екенін түсіндіреді. Құрылыс алаңында Логан Никтен андроидтармен болған оқиға туралы сұрайды, бірақ ол өтірік айтып ауруханада болдым дейді. Бастық контейнерді ашу үшін пайдаланған кодты Никтікі екенін көрсетеді. Ник қызының туған күнінің датасы мен кодтың қойған және оны қызметкерлердің білетінін айтқанмен, Логан күмәнданып, егер сен кінәлі деп тапса, жұмысыңнан айырыласың деп ескертеді. Кенет ол Мэггидің қоңырауына жауап береді. Оған жаңа донор табылғанын біледі. Операция бөлмесінде үш робот-хирург Мэггидің жүрегіне операция жасап жатады. Кейінірек Ник операциядан шыққан әйелінің жанында отырады. Көп ұзамай Мэггиге ауруханадан шығып, ем алуды үйде жалғастыруға рұқсат етіледі. Келесі күні әйел Макстың жылағанын естіп, оны қолына алмақшы болады. Алайда ол әлі толық қалпына келмегендіктен, Алиса балаға өзі қамқор бола алатынын ұсынады. Бұл оның көңілін қалдырды. Ойын алаңында әлде бір шулы бала сәбиді жылатады, ал Алиса басқа андроидтарға ескерту жасайды. Қызметшісінің айтуынша, оның негізгі пайдаланушысы оның тәрбиесінің деңгейін тым төмендеткен. Алисаны Ник 7 секунд қайта жүктегеннен кейін ол кейбір хаттамаларды айналып өте алды. Кешкі асқа Мэгги лазанья жасады. Қызы Айла оның жасаған андроид жасаған лазаньядан қарағанда дәмдірек екенін айтты. Алиса келесі жолы әйелдің рецептімен пайдаланатынын айтады. Бірақ Мэгги бұл отбасылық құпия дейді. Мэгги өзін жайсыз сезініп, кешірім сұрап, жоғарға көтеріліп, біраз уақыт жатқысы келетінін айтады. Келесі күні Мэгги Айланың айқайлап жатқан даусынан оянады да, бөлмесінен жүгіріп бара жатқанда баспалдақтан аяғы тайып құлап түседі. Сөйтсе ол Айла роботпен ойнап жатыр екен. Робот одан жедел жәрдем шақырайын ба дегенде, Мэгги керек емес, бәрі жақсы деп кетіп қалады. Кешке Ник үйге келгенде балалар бөлмесінен Мэггидің ертегі оқып жатқан дауысын естиді. Келіп қараса, робот Алиса Мэггидің даусымен балаларға ертегі оқып жатыр екен. Ник роботқа тоқтат, оқыма деп бұйырады.
Кешке Ник Мэггидің настроениесін көтеру үшін романтикалық ужин жасап, екеуі бірге ванна қабылдап, аймаласып, ләззатқа бөленіп төсекте жатқанда бөлмеге робот кіріп келеді де Айланың қорқынышты түс көргенін айтады. Ник сезімге бөленіп жатып, аймаласып жатқан жерінен кайфын бұзған үшін жыны келіп бөлмеден ашулы түрде шығып кетеді. Робот Алиса Мэггиге егер ауырып тұрсаң, Никпен мен аймаласып ыстық қатынасқа түсе алатынын айтады. Мэгги ашуланып роботты бөлмеден жоғал деп қуып шығарады. Аяқ асты Никтің қол астында жұмыс жасайтын жұмыскер келіп, әлгі жұмыскермен өзара келіспей төбелесіп қалады. Сол уақытта робот Алиса келіп, әлгі жігіттің қолын қайырып тұрып, жанын көзіне көрсетіп қуып жібереді. Кешкісін душ қабылдап жатқан Мэггидің қасына Алиса келіп, дәрілерін қабылдап демалуын сұрайды. Ал Мэгги болса түнде күйеуін қанағаттандыру үшін дайындалып жатқанын айтады. Сол кезде Алиса, сіздің денсаулығыңыз бұған жарамайды деп, оның күйеуімен Никпен қарым-қатынасқа түскендігін сол бойда айтып береді. Оған ашуланған Мэгги Алисаны бөлмеден қуып жібереді. Кешкісін Ник үйге шаршап келген уақытта Мэгги оны шарап ішіп отырып алдынан күтіп алады да сұрақ астына ала бастайды. Мэгги жыларман күйде Никке әлгі робот Алисамен төсек қатынасқа неше рет түскенін сұрайды. Ник болса бұл әрекетке барғысы келмегендігін айтып, ойланбай бір-ақ рет деп жауап береді. Сол уақытта Мэгги ашуланып кетіп айқайға басады. Бұл болып жатқан оқиғаларды Алиса көріп тұрып үйге кіре салысымен олардың нәрестелерін суға тұншықтыра бастайды. Сол уақытта Айла ваннаға кіріп келіп, Алисаның жасап жатқан әрекетін көріп, сол мезетте әке-шешесіне жүгіріп келіп барлық оқиғаны айтып береді. Әкесі болса есікті бұзып кіріп Алисамен төбелесе кетеді. Алиса да бірақ оңайлықпен беріле қойған жоқ. Бірақ Ник Алисаны электронды тоқтармен тоқ соққызу арқылы өшіріп тастап зақым келтіреді. Солай Ник Алисаны робот жөндейтін жерге қайта тапсырады. Бұл жақтағы жұмыскерлер оның жадысын тексеріп жатқанда, Алиса қайта оянып, жұмыскерлерді өлтіріп, бұл жақтан қашып кетеді. Проблемалардан шаршаған Ник барға келіп виски ішіп демалып отырған кезде, әлгі барға жарты бетіне тоқ соққан Алиса кіріп келеді де, Никке оны жақсы көретіндігін айтып, оны отбасынан қорғаймын деп қасында бірге қашқан робот әйелдің Никтің отбасын өлтіруге жібергендігін айтады. Әлгі робот болса больницаға келіп, Никтің отбасын тауып алып өлтірмекші болады. Бірақ Мэгги балаларын алып, сыртқа қаша жөнеліп, жедел жәрдем көлігіне отырмақ болып жатқанда, әлгі робот оларды ұстап алып, үшкір затпен өлтіруге әрекет жасап жатқан кезде, Ник келіп өз отбасын аман алып қалады. Қансыраған Ник сол мезеттен есінен айырылып, талып қалып больницаға түседі. Әлгі роботтар толықтай көздері жойылып, бұлардың өмірінен біржолата жоқ болады. Солай Ник және оның отбасы қосылып тату-тәтті өмір сүреді. Осылай кино аяқталды. Видеоны лайк басып, арнаға қолдау көрсетіп отырыңыздар. Сіздермен болған Казкино арнасы.